Бір жыл бұрын Беларусь елінде президенттік сайлау өтіп, кезекті рет ресми түрде Лукашенко ұтқан болатын. Сайлау қорытындысына сенбеген халық наразылыққа шығып, өз қарсылықтарын білдірді. Соның нәтижесінде мыңдаған адам тұтқындалып, ондаған қайтыс болды. Жүздеген адам елдегі саяси режимнің қысымына шыдамай шекара асты. Бүгінгі шығарылымда Лукашенконың басқару жүйесі авторитарлы режимнен диктаторлыққа ауысқаны шындық па? Соған жауап іздеп көрейік. 2020 мен 2021 жылдар аралығында Беларусь елінде қандай өзгерістер орын алды дейсіздер ғой? Елде жаппай репрессиялар мен қудалау болды. Билік тарапынан бұрын соңды болмаған азаматтық айланыспен күрес іске асты. Көптеген басылымдар мен арналар экстремистік деп танылып, жабылды. Билікті сынаған кез келген азамат қамауға алынып, сотталған. Сонымен қатар, Беларусь елінің тарихында болмаған батыстың санкциялары да ұйымдастырылды. Елдегі халық көршілес Европа елдеріне жаппай қоныс аудара бастады. Ал Лукашенко тәртіп сақшыларының бар жағдайын жасап, өз жағында қалулары үшін тырысып бақты. Нәтижесінде өткен жылы тамыздан бастап қарашаға дейін жалғасқан жаппай митингтерге қарамастан Беларусь елінің басшылығы толықтай өз орнында қалды. Ал оппозиция деп жүргендердің өмірі 360 градусқа айналып, радикал түрде ауысты. Атап айтқанда, халықтың пікірінше президенттік сайлаудан жеңіске жеткен Светлана Тихановская Литваға қоныс аударуға мәжбүр болып, былтыр 11 тамыздан елден кетті. Бүгінгі күнге дейін ол бірқатар елдердің президенттерімен және әртүрлі халықаралық құқық қорғау ұйымдарымен кездесулер өткізді. 28 шілде күні ол Джо Байденмен өміріндегі ең маңызды кездесуін өткізді. Сайлауға дейін жетпеген Виктор Бабарико 6 шілдеде 14 жылға сотталды. Ал басқа президенттікке үміткер ретінде тіркелген Валерий Цепкало жанасымен Латвияға қашып, Беларусьтан қоныс аударған саяси босқындарға көмек көрсетіп жүр. Сайлаудан кейін саяси күйзелістен өту үшін Тихановскаяның арнайы құрылған ұйымдастыру кеңесі президиумы мүшелерінің 7-еуінен 3-еуі түрмеге қамалды, ал қалған 4-еуі шекара асты. Сонымен қатар, елде тәуелсіз бақ қалмады десем, қателеспеймін. Ондаған сайттар бұғатталды. Журналистер толық редакция болып шетелге қашты. Ал оларға қысы мен құрықтаулар әлі де жалғасуда. Шетел журналистеріне болса, былтырғы күзден бастап елде жұмыс істеуге тыйым салынған. Беларустардың 3-тен бірі қолданып жүрген сайт мүлдем жойылды. Оның басшылығымен қоса 15 қызметкері сотталды. Сонымен қатар, Наша Нива газетінің, Белсат және пресс-клуб телеарналарының журналистері де абақтыда. Жалпы елде құқық қорғау қызметін іске асыру мүмкін емес. Барлық дерлік мемлекеттік емес ұйымдардың жұмысы тоқтатылды. 2021 жылы шілде айы бойынша елде ресми түрде 581 саяси тұтқын тіркелді. Сонымен қатар, терроризм мен экстремизм бабы бойынша 4691 қылмыстық іс қозғалды. Ескеретін жайт, әрбіреуінде бірнеше күдікті бар. Сот процестері күнделікті режимде өтіп жатыр. Бүгінгі таңда шамамен 2400 іс бойынша сот үкімі шықты. Ал наразылықтар басталғаннан бері әкімшілік жауапкершілікке 10.000 адамдар тартылды. Аталмыш қысы мен заңсыз әрекеттер нәтижесінде 2020 жылдың тамызынан бастап ресми түрде елден 12.500 адам қоныс аударды. Бейресми статистиканы елететсек, сандар әлде қайда көбірек болатыны анық. Мамыр айында Нехта телеграм каналының экс-бас редакторы Роман Протасевичті тұтқындау үшін арнайы операция ұйымдастырылғаны жөнінде өзінің бір шығарылымда айтқан болатын. Оны сілтемесі төменде. Демек, Лукашенко өзіне қарсы шыққандарды құрықтау үшін кез келген заңды бұзуға дайын. Әрі осындай әрекеттермен елдегі халыққа психологиялық қысым көрсетіліп, азаматтық белсенділікті танытуға жол бермеуде. Ол аз дегендей, жуырда ғана Токиодағы жазғы олимпиада кезінде Беларусь спортшысымен болған оқиға әлі де есте бар.
Жеңіл атлетикадан қатысып жүрген Кристина Тимановская өміріндегі үкіметті не президенттің өзін бұқара түрде ешқашан сынаған жоқ. Оның жазығы әлеуметтік желідегі жазбасы болды. Оның өзі бапкерлерге қатысы болған көрінеді. Нәтижесінде спортшының еркіне қарсы елге қайтқысы келді. Ал Тимановская болса Жапония полициясынан көмек сұрады. Ақыры Польша гуманитарлы виза ұсынды. Енді Кристина басқа белорустықтар сияқты Европаға кетуге мәжбүр. Ескеретін жайт, елдің Олимпиада комитетінің басшысы Лукашенконың ұлы болып табылады. Бірақ Европаға кету толық қауіпсіздікпен қамти алмайды. Себебі Украинадағы Беларусь үйінің басшысы Виталий Шишев саяси тұтқындарға әртүрлі көмек көрсетіп жүрген ұлтжанды азамат еді. Күннің бірінде ол із-түссіз жоғалып, келесі күні ағашқа асылған мәйіті табылды. Марқұм басқарған қоғамдық ұйым мүшелерінің сөзінше, Виталий артынан ұзақ уақыт аңдып, ақыры Беларусь арнайы жасақ қызметкерлері оны өлтірді. Ойымызды түйіндесек, Евроодақтың санкцияларына қарамастан, Лукашенко өзін диктаторлық әрекеттерін іске асыруды жалғастырып келеді. Ал осы елмен біз бірқатар экономикалық, саяси және әскери одақтамыз. Яғни Путин мен Лукашенко саясатына қарсы салынған батыстық санкциялар бізге де әсер ететіні сөзсіз. Осы орайда түркітілдес елдермен байланысты нығайтып, одақтарды көбірек сол бағытта жасатқан дұрыс. Ал Лукашенконың дәуірі әйтеуір бір күні аяқталатыны сөзсіз. Бірақ тарих көрсеткендей, бір диктатордың орнына басқа диктатор келеді. Сондықтан елде демократия орнап, әділеттілік үстем болатынын тілейік. Каналға жазылып, лайк басып, пікір білдіруді ұмытпаңыздар.